мына бурунгу жөнөдө басынан кечкен жетпишке келген мына апамыз бүгүн келип отур, мине казак элинин эртеңи үчүн амандыгын тилеп жүргөн апамыз бурунгу жөнөдө азыркы тәуелсиз Казакстан жүйөсүн көрүп отур. Осуга эмне дейт экен, осу үстөн бир суроо сурайк. Мен ана ретинде, әже ретинде, өзім да міне жетім немере қызарымды тәрбиелеп отырмын, қызымен қосылып, әкелері қайтыс болған. Сондықтан да мына Қытайда болып жатқан жағдайға жүрегім ауырып, мінекей мен бүгін келіп отырмын да. Бұл әркімнің басына келетін жағдай, егер мұны тоқтатпасақ, егер сержанды қолдамасақ, ертең біздің да қыздарымызды, немерелерімізді осындай халге жеткізсе, біз не бетімізді Алланың алдында айтамыз? Адамзаттың алдында не айтамыз? Бабалардың алдында не барғанда не айтамыз? Ішкен тамағымызға тойған қарнымызға мәз болып жүре бердік, көзімізді жұмып дейміз ба? Сондықтан қазақтар, ойланыңдар, аталар, әжелер ойланыңдар, балаларым, ұлдарым, қыздарым ойланыңдар. Мынау бір мысал келтіріп кетейін. Баяғыда немістер совет үкіметіне соғыс ашқанда пленге әкетіп баратқан қыздарды жасы 17-ден бастап 25-ке дейін бәрін тексергенде айтқан екен сол немістің бір врачы, мынандай рухы биік елді жаулап алу мүмкін емес. Міне қараңдар, 17 жастан 25-ке дейін қыздарының бәрі целомудренный деп, абыройлы деп мұндай елді жаулай алмайсыңдар деген. Мынау біздің ер азаматтарымыздың бақыты, ер азаматтарымыздың қолдаушылары, қарындас апалары, аналары, олар мінекей абыройлы болып, таза болып, қорлық көріп, көзің жасын төкпесе, мінекей біздің балаларымыз, жігіттеріміз, немерелеріміз осыдан қуат алады. Сол жерде міне адалдық болады, сол жерде рухани биіктік болады. Сол рухты сындырмау үшін қазір біз Қытайдағы қандастарымызды қолдауымыз керек. Үндемей қалмаңыздар. Менің айтарым осы. Мен совет үкіметі кезінде жетім өстім, жоғарғы білім алдым. Әкем Ұлы Отан соғысын қорғап келіп, 5 жылдан кейін жүректен қайтып кеткенде мен 3 жасар жетім бала едім мінекей. Сонда анамыздың ақылымен айтып отырған сөзімен мінекей біз адалдықты да, абыройды да, намысты да ұлттық сақтап, оқу бітіріп, қызмет жасап, осы Қазақстанның Қазақстан болуына, одан кейін егеменді ел болуына үлесімізді қосып, енді келіп мынандай жағдайда біз үндемей қалып, қарнымыздың тойғанына мәзіп отыруымыз ол үлкен өте күнә. Ұлы Отан соғысы ардагерлерінің алдында қандарын төккен осы біздің еліміздің, ұл қыздарымыздың бақыты үшін бұл үлкен күнә болатын демей қалуымыз. Сондықтан да барлықтарың ояныңдар, қолдаңыздар мына елдің намысын, ердің намысын, жердің намысын қорғап отқан мына ұлдарымызға, қыздарымызға айтарым осы. Құлағы бар естиді мұны.